Біз бүгін, достар, орындықтардан кровать жасайтын боламыз. Домик жасайтын боламыз. Домик. Жігер мен Әмір. Арнайы. Арнайы. Жігер мен Әмір бүгін домикте ойнайтын болады. Домикте ұйықтайтын болады, достар, бүгін. Сол домикті қазір папалар жасайды. Ал, баста. Қарап отырыңдар, лайк, комментарийді басып, бізге тіркеліп алыңдар. Домик. Қазір бастаймыз енді, орындықтарды қойып, давайте. Жігер, Әмір, қойыңдар. Үшеуің былай, үшеуің. Жігер мен Әмір орындықтарды папасына көмектеседі. Мына жерде Мансұртай жүр. Жігер мен Әмір орындықтарын морозилкінің үстіне толтырып тастапты ғой. Жігер мен Әмір осы жерде ұйықтайсыңдар ма? Жоғары көтеріп. А, Әмір? Дос, домикте ұйықтайсыңдар ма сосын? Несін, Жігер? Бұрында біз кішкентай кезімізде өйстіп ойнайтын едік қой. Қазір папасы осы жерге төсек салып береді. Жігер мен Әмір осы жерде тамақ жейді, жаңағы вкусняшкаларын жейді алған. Сонымен осы жерде бүгін уақыт өткізеді, достар, домикта. Мен жаңағы базардан келген қайтып жатқан жүзімді жеп жатқан ғой. Жеп алдың ба? Енді, достар, Жігер мен Әмір 24 сағат почти осы домиктің астында ойнап отыратын болады. Ойнамай. Иә, ойнайды. Әне, папалар істеп беріп жатыр. Астына төсектерін салып, жастықтарын қойып береді, достар. Иә, күшті қылып салып алсын. Вау! Мансұрға да қызық болып жатыр, достар. Күшті ма, Мансұр? Былай тұрыңдар, астарына салып беремін. Иә, қашында ана паук көрпелерін астарына салып береді. Жігер, Әмір, былай тұрыңдар. Сол Әмірді де, Мансұрды да кіргізіп аламыз сосын. Қараңды. Әне, тарт, Әмір, папаға салыс төсегіңді. Ой, молодец. Ар жағына кішкене жіберсең аяқта. Тартып қалып дұрыстап. Мансұр мен Жігер ағасы мына жерде тұр. Қазір домикқа кіріп. Тиіспе, ана құлап кетеді қазір. Баспа ходуногын. Көрпешесін төсеп қойдық. Осындай Мансұр, Әмірдің паук көрпешесі ғой бұл. Тамика. Иә, мынау Капитан Америка. Вау, мына есігі, достар, жауып тастады папасы, көрдіңдер ма? Саған есігінен кіріп кетеді. Әне, Әмір кіріп кетті, достар. Ой, Әмір. Мұнда Мансұр мен Жігер аға жүр. Сәнем, не қысы келіп жатыр мына кісінің? Вау, Әмір мына жақтан шықты, достар, қараңдар. Қалай, Әмір? Қалай шығып кетіп жатсың? Папасы ар жағында жауып қой. Вау, достар, Әмір, Жігер шықты мына жерден. Сүйсең бе, түсінді көрсетейін ба, достар? Бар. Әнеки, папасы Жігер мен Әмірдің папасы Мансұр мен Әмір мен Жігердің жастығын әкеліп қойды. Ал Жігер мен Әмір осының ішінде жатады. Давай, ұйықтаңдар, ал, давай. Достар, мыналар өздерінің жейтін заттарын алып келіп жатыр. Мына есігін кішкене ашып қояйықшы. Әмірдің жағынан кірсе екен. Уа, есігін аштым, ал кір, Жігер. Есігін ашып қойдым. Қандай заттарың бар, көрсетіңдер. Мәссаған, тәттілер ма? Иә. Сен екі мармелад алып алғансың ба, Жигарок? Томпақ шоколад па? Жігер мынандай екі мармелад алып алған ғой. Неге біреуін басқаша қылып алмадың ба? Мынада жұмыртқа сияқты аюлар бар екен, жүректер бар екен. Қазір көрсетеді жеп жатқанда, достар. Сосын мынандай үлкен шоколад. Ну-ка, одан кейін Қазақстан. Әмір жейтін заттар алыпты, круассан. Мынандай тәтті шоколад, өзі ұнататын. Мынанікі мармеладтар қандай екен? Ше, Әмір өзі шыдамай шоколадын жеп жатыр, достар. Ал ашып көріңдерші мармеладтарыңды. Йогурт. Күшті ме екен, дәмді ма шоколадың? Қандай шоколад жеп жатырсың? Мен мінсі қайсыда бастасам болады? Күшті екен, жеңдер, ал. О, Мансұр та келеді. Мансұр қонаққа келді, достар, бізге. Мансұр қонаққа келді. Қазір бәрін Ойнай тұр. жайпайды, достар. Ұстай берсін, мынау бәрі аша алмайды ғой. Мансұр да ұстап жатыр, өте қызық болғанда. Күшті ма шоколадың? Сендер что-то сушняк алмапсыңдар, иә, бәрін алыпсыңдар да, сушняк алмапсыңдар ғой. Ішетін сок алмапсыңдар. Су бар ғой. Иә, су бар ғой, су іше саласыңдар. Су, папа, су әкел. Ішіп алсаң. Қолдар шоколад болып бөлініп, енді су ішіп жатыр. Жігер, Әмірге де берші, қалдыршы. Суларын ішіп алды. Әкел, маған бер. Енді мармелад ашайын деп жатсың ба? Ойбай, Жігердің түріне кетті, достар. Ей, жыртып алма, папа ашып береді. Оставь, папа. Мен қолымда камера тұр, сосын аша алмай тұрмын, достар. Қазір папасы ашып береді. Болды, ішіп алдым. Жігердің мармеладтарын көріп тұрсыздар, қандай қандай түрлері бар екен. Сердечко ма? Күшті. Жүрек, жүрек, түк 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 дейді. Жігердің жүрегі дүх дүх дейді, достар. Жігердің жүрегі, жүрегін кім деп соғып жатыр? Қара, мам, қара. Ей, су төгіп алма. Жүрегің шығып кетті ма, не? Мәссаған, вау, күшті. Көрейік қане, сен мармеладында қандай заттар бар. Мә, достар, Жігердің мармеладына распаковка жасап жіберейік па? Не, мынау не, жұмыртқа, иә, піскен жұмыртқа сияқты екен. Кольцо, сақина. Кіттай, сол саған бер, кіттай. Мынаны берсе, сыймайды оған. Достар, Жігерге сақина, қыздарға күшті екен. Ой, Әмірге сары, Әмірге сары сақина. Жарайды енді, Әмір де саған бөліседі ғой. Я. Мынандай мишка бар. Бада. Сосын не бар? Кола бар екен, достар, мынандай кола бар екен ішінде. Мама. Класс. Мен мама ятсам жеп деп алдым. Сердечко бар. Мама. Күшті екен, неше түрлісі бар ішінде. Жеп болдың ба? Ой, сақинасын қараңдар Әмірдің. Әмір, сен мармеладын ашшы, сенде қандай нелер бар, көрейік. Ана мармеладты жақта, аха, аш. Мен ашам ба? Ыңғайсыз екен, достар, бір қолмен ашып жатырмын ғой мен ше. Бұл Әмірдің мармелады. Қазір ішін көрсетіп жіберейін, не бар екен достарға. Достар, бұның ішінде мынандай мармеладтар екен. Бұлар не бар? Фруктылар ғой, шие деген сияқты. Короче, достар, мынандай сыртында тұрған фруктыларды. Әмір, әкел, әкел, әкел. Мына ашпай ақ қояйық, достар. Дәл жаңағындай ғой мына жұмыртқа. Иә, Жігер, сосын жейсің, иә, бұны бәрін ашпай ақ қой. Ал, әкел, бер шоколадты, жемесін, сосын жейсің. Қойып қояйық. Бұныкі да. Мына шоколад дубайский шоколадтың түрі деп қояйын ба? Анау ұқсайды прямо, иә, дубайский шоколадтың түр түрі чизкейкпен бөлініп кетті. Ана чизкейк Милквей түрі. Әне, ағасына беріп жатыр сендер. Сосын мынандай бересің, иә ма? Аны су жоқ па, Әмір, сен стаканында? Мансұр төгіп тастайды. Лимон ба, қандай ол? Сок ба? Апельсин ба? А, көрейік. Папа, да, я. Лимон ғой. Бер дейді ғой. А, Мансұрдың өзі ұрсады ғой Әмірге ше. Күшті ме екен? Жеп болдыңдар ма? Жеп болсаңдар, енді ойыншық ойнаңдарсай. Ойнайсыңдар ма? Вау, әнекей, сендер ойыншықтарың келді. Мына машинасы, вау, туф, черепаханың, Ансырдың көтеніне жағамыз. Дүң, достар, дүң, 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 дүң. Қараңдар, дүң дейді, достар, көріне ма? Черепаха ниндзя, черепаха, черепаха, черепаха. Қой оны, қой. Бізде Мансұрдың жақсы көретін попигі, попиті. А, музыкасы өшіп қалыпты. Поқ поқ деп Мансұр бұны қолдарымен өзінің басып басып тастайды, түк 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 деп. Мансұр ма, попит, Мансұр, попит, түк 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 деші, Мансұр. На, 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 на деп. На, да, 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 да. Достар, мен мына Милквайды аштым. Мама, демеймін. Демеймін, салып қой енді. Арасы обычный мындай печенье екен ғой, мынандай печенье, сосын мынандай. Дубайский шоколад. Дубайский шоколад. Не, күшті екен бірақ. Я дубайский шоколад. Мен вообще сладкое ешкамын ғой, достар. Дубайский шоколад осы тұр. Күшті екен. Әмірге де бер, бір тістеп көрсін. Өте тәтті. Шаймен ішеміз оны, салып қойыңдар. Енді құр өзін жеуге келмейді да, шаймен ішсең күшті. Күшті екен, иә, клубникасы бар арасында. Жаңа мә, орамал әкеліп қойды ғой. Енді круассан шоколадпен, бұл тоже ұнайды бізге. Ашып алайын, достар. Переход. Бұл Амироктың өзінің таңдап алған круассандары. Міне, Амирок береді ағасына, молодец. Жатқым келіп кетті ғой. Жатыңдар енді. Вау! Вау, ортасында шоколад бар ма? Дубай шоколад дейді, жаным. Достар, Жігер өйстіп ұйықтап жатқан кезде аяғынан қытықтаймыз. Қытық, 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 қытық деп. Күлкісін ай. Қалай, ұнап жатыр ма? Не, ойыншықтармен ойнағыларың келмей тұр ма? Не, ана астына салып қойыңдар достарыңа. Тамақ жеп аламыз. А, сосын ба? Ана, достар, жүрек салайын ба? Мхм. Міне, жүрек салып, достар, көрдіңдер ма жігерді? Круассан де. Қалай өзі? Жақсы, жақсы. Ай, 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 мына кіммен ұсталған? Ата. Алар ойнады, Я, достар. мен ұсталдым, лағали. Сен халқың сөйлейтін еді ғой. Е, сөйлемей қалыпты ғой. Ә дейтін еді ғой. Әне. Батарейкасы өлейін деген ай деймін, иә, ақырында қапты ғой. Уә деп, көрдің ба, достар? Халықтың жүрегі дүрсілдеп кетеді. Көрдің ме, жүрегі соғады. Дүх деп. Жүрек, жүректің суреті тұр, короче. Мәссаған, Жігердің атын көрдің ме, достар? Ұстамай тұрғансың ғой. Ме, өсіп тұр ма, ат биікке мініп кетті ғой. Мәссаған, Әмірдің несі халықтың үстіне шығып кетті. Арыстан. Арыстаны. Жолбарыс. Жолбарысы. Зыдан бастайды бұл мені. А, бұл жолбарыс. Зыдан. Мама, Иә, зыдан. бұл жыдан басталады. Жыдан жігер келеді, жолбарыс келеді, иә? Жүзім келеді. Жүзім келеді. Хит болып жатқан жүзім. Досы, не болды? Уа! Ха-ха, Жігердің аты құлап қалды. Ха-ха-ха. Жігер қазір жынданып кетеді да, қазір Жігер атын отырғызып алады, достар, қараңдар. Ей, дейді. Не болды саған? Тұрдым ал, дейді. Ха-ха-ха деп жолбарыс күліп тұр. Ей, не болды саған, дейді. Ей, құлайсың ау қазір сен, ат. Теңселіп атсың. Уа, достар, жоқ. Уа! Аттың жағдайы бітті, достар. Ат, тұр, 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 ат, тұр. Тұр, тұр. Былай атын Жігері қайттан мінгізіп алды. Уа, дыш. Дыш. Мәссаған, достар, күшті ойын болып жатыр ма? Ұнап жатыр ма сендерге? Мына үй, домикта 24 сағат деген күшті ме екен? Мәссаған, уа, ана аттың дымы қалмады ғой құрсын. Мә, уа, иығына тұрып алды халық. Достар, мен қазір ойнап жатырмын. Достар, Шаршапты. Әмір шаршапты уже, достар. Шаршадың ба, Әмір? Ұйықтайсың ба? Достар, уже негізі түн болды, қараңдар, ана жерде пердеден көріне ма сендерге? Түн болып кетті. Бізде Жігер мен Әмір свет өшірейік па? Давай. Енді ойыншықтарыңды онда ана столдың астына қойып қойыңдар, ұйқыдан тұрғасын ойнайсыңдар. Мен өте Әне, әне, астына қойып қояды. Әмір де ұйықтайды екен, достар. Сен де шаршадың ба, Жігер? Ұйықтайды. Ой, Әмір шаршапты ғой, достар. Әсетаның несі қайда, көрпелері қайда, папасы? Пока, достар, пока, лайк басын. А, қара бармыз ба, қара? Соны басыңдар. Сол кнопка. Тіркеліп алыңдар, иә. Можно ананы суперден сурет түсірмес па, соны басасың. Аха, соны бәрін басыңдар, достар, Жігер мен Әмірге. Тамақ сайларын жеп көрдіңдер ма? Давайте. Бір, екі. Свет сөндіреміз. Оп. Достар, келесі видеода кездескенше! Жігер мен Әмір 24 сағат бойы, Жігер осы домикта ұйықтайды енді. Қайырлы түн, пока, достар. Пока. Сендерге де қайырлы түн, ұйықтаңдар енді.